Шымкенттің көшесінде трамадол жатыр ма? Қала тұрғынның сөзіне сөнсек, психотроптық заттар далада шашылып жатыр. Мәлімдеменің расы өтірігін тергеу анықтайды, ал қазір қылмыспен заңсыздық әлеміне шолу жасасақ. Шымкенттік полицейлер қала тұрғынның пәтерінен құрамда психотроптық заттар бар анальгетиктің 99 пластинасын тапты. Азаматша таблеткаларды кіреберістегі аяқ киім шкафында сақтаған. Ұсталған әйел оларды көшеден тауып алдым деп жеткізді. Жайтта Абай ауданының полиция басқармасы тергеп жатыр. Айта кетейік, аса ірі мөлшердегі есірткі құралдарын өткізу мақсатында емдену және сақтау мүлкі тәркіленіп, 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айыруға алып келеді. Марихуана шегіп көлік тізгіндеген шымкенттік бейнебақылау камераларына түсіп қалған. Масан күйдегі ер адамның басқаруындағы Kia Rio-ны патрульдік полицейлер бейнебақылау инспекторларының нұсқау бойынша тоқтатты. Жүргізуші автотұрақтардың біріне тоқтап, қолдан жасалған шегу құрылғысы арқылы есірткі затын қолданып жолын жалғастырған. Бұл құқық бұзушылық көшедегі камераларға түскен. Медициналық куәландыру нәтижесі ер азаматтың есірткілік масан күйде екенін растады. Заң бұзушы 15 тәулікке әкімшілік қамауға алынып, 7 жылға көлік құралын басқару құқығынан айырылды. Лаура Зармандиана, Абләзиз, жаңалықтар.